Құрметті ағайындар, Арал экология аумағына байланысты, солтүстік Арал теңізін сақтауға байланысты осы соңғы өткен Қызылорда қаласында ұлттық құрылтайда Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы нақты талап шешімдер айтты. Халықаралық Аралды құтқару қоры ООН-15-нің қатысуымен өтетін саммитте де Арал экология аумағының сауалдары, солтүстік Арал теңізін сақтап қалуға байланысты сұраныстар көтеріліп жатыр. Енді біздің мына көтеріп отқан петициямыз Қазақстан Республикасының Конституциясында жазылған біздің азаматтық құқығымыз. Бұл біздің мақтанышымыз емес, бұл біздің бейнетіміздің зейнеті. 92 жылда Қазақстан Республикасының заңы, президенттің қол қойған осы заңнамасын қайттан күшіне енуін сұраныс жасап жатыр. Қазақстанда өздеріңіз білетіндей Семей және Арал экологиялық екі аумағы бар. Біз де тең құқылы осы Арал экологиялық аумағында туып өскен, Қазақстанның түкпір-түкпірінде тұрып жатқан ағайындар осы заң шеңберінде әлеуметтік құқығымызды қорғауын талап етіп петиция көтеріп отыр. Көп түкірсе көл болады дейді. Бұл әр ағайынның, әр жанұяның осы үкімет тарапынан көрсетілген жеңілдіктерді пайдалану құқы. Осы петицияға қол қойып, дауыс беруге сіздерді шақырамын.